Заречный кентінде тасқын судан зақым келген үйлер қалпына келтіріліп жатыр. Қазір бұл жерде 10 мамырдан бастап Мағжан Жұмабаев ауданынан келген механикалық бригада жұмыс істеуде. Оған 35 адам мен 5 техника жұмылдырылған. Заречный кентінде жалпы 239 үй су астында қалған еді. Бұл үйде Тагир Иксанов 25 жыл тұрған. Тасқын кезінде баспанаға су 1 метрден жоғары кірген. Толығымен суға кетпесе де зейнеткердің үйіндегі жиһаздар жарамсыз болып қалған. Бірақ үйді қалпына келтіруге болады. Пол сейчас скрываем, не знаю, в каком состоянии еще черновой пол, но вот эти 2-3 слоя. Қазір үйдегі едендердің барлығын алып тастап жатырмыз. Бұл жерде жұмыс өте көп. Бізге көмекке келгендер 2 күн бойы қоқыс пен жиһаздарды сыртқа шығарып жатыр. Оларға алғысым шексіз. Жедел штабқа барғанымда бірден көмекке келді. Қабырғаларды, еденді барлығын қайта ауыстырып жөндеу керек. Мағжан Жұмабаев ауданынан келген механикалық бригада 10 мамырдан бастап жұмыс істеп жатыр. Бүгінде үш үйде су сору жұмыстарын жүргізіп, қоқыс пен бүлінген жиһаздарды сыртқа шығаруға көмектескен. У нас имеется 5 мехбригад. Қазір бұл жерде 5 механикалық бригада жұмыс істеп жатыр. Ол жерде 35 адам бар. Әр бригадада 7 адамнан. 10 мамыр 2 бригада ғана жұмыс істеп бастаған болатын. Себебі жұмыс қазіргідей көп болмады. Ал қазір су ақырын кетіп бастаған соң 5 бригада осы жерге келіп іске кірісті. Бізге 5 КАМАЗ, 1 экскаватор және қоқыстарды артатын 1 техника бар. Мағжан Жұмабаев ауданынан келген механикалық бригада 67 үйге жауапты. Бүгінде бригада 150 тоннадан астам қоқыс шығарған. Қазір үйлерде кептіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дариға Қуаныш, Орал Әмренов, жаңалықтар қызметі.